Құрметті бикеш белгілері, қыркүйек айына арналған айлық жорамалы қарап көретін боламыз. Бикештерімізде қандай өзгерістер болуы мүмкін? Қыркүйек айында 2024 жыл қарап көретін боламыз. Энергияны шақырып көретін боламыз. Бикеш белгілері суық түйіп қалудан сақтауға шақырады сіздерге. Қыркүйек айында суық түйіп қалу немесе бір тіпті витаминдер қабылдау әлсізденуіңіз мүмкін, энергия төмендеуі мүмкін. Сондықтан дұрыс витаминдер қабылдау, витаминнің азаюы немесе аз тамақтану немесе рацион бұзылуы әрекеттер орын алып қалуы мүмкін. Қандай да бір мәселе болса, созылмалы аурулар болса, соның барлығын қаралуға шақырады. Сіздерде былайда кішкене қыркүйек айының басы осылай болғанмен, соңына қарап өзіңізді өзіңіз иммунитетіңізбен реттеп, сенімділік пайда болады. Тіпті қандай да бір кейбір бикештер қандай да бір өзінің кемшілік тұстарын түзетулер мүмкін. Мысалға бір түр келбеттегі тіпті жаңағы сенімділікті ояту үшін психологиялық әлсіздіктермен күресу, өзіңіздегі бір нәрсе жетпейтін нәрсемен немесе бір жаңағы материалдық құндылықтар емес, рухани құндылықтарды әрбір моменттен ләззат алу. Мысалға мүмкін осы уақытқа дейінгі бір ойыңыз өзгереді. Мысалы, мен осы уақытқа дейін мен тек қана материалдықтың соңынан қуған екем. Қыркүйек айында мен осы пікірімді өзгертемін деген сияқты шешімдерді қабылдауыңыз мүмкін. Мысалы, тек қана материалдық құндылықтар ол болмайды. Мен өзімді кішкене бір моменттен ләззат алайын, бүгінгі күніммен күшті өмір сүрейін, жақсы көрейін, жаңағы қазіргі сәтпен өмір сүрейін деген сияқты әрекеттер орын алуы мүмкін. Яғни бүгінгі кезбен жаңағы өткен шақпен немесе болашаққа ойымдау әрекеттерін алып тастайын, немесе тек қана өмірдің мағынасы ақша табу және материалдықтар емес, өзімді жақсы көру, жақсы өткізу, ұнамды, көңіл күйіммен жан тыныштығымды, сенімділігімді ұмытпайын деген сияқты ойға келуіңіз мүмкін бикештерімізде. Жалпы түр келбеттегі әдеміліктер немесе бір күтім жасау, өзгерту, полностью өзіңізді өзгерту, тіпті өйткені рух өзгерсе, дене өзгерсе, рух өзгереді, рух өзгерсе, дене өзгереді деген сияқты шешімдер, соның барлығында ыңғайлы бір мәселенің шешілуі. Тіпті бір жаңағы өзіңізді емдеуіңіз мүмкін деген сияқты ішкі жан сенімділігімен емделу әрекеттері, тыныштық әрекеттері орын алады. Өте жақсы, ұнамды. Сіздерде қыркүйек айында бір мәселенің бір шешілуі немесе бір қандай да бір проблеманың жойылуы сіздерде де бар. Яғни бұл тіпті енді ол аса қатты бір проблема деп айтуға келмейді, жай ғана бір рухани проблемалар болсын. Соның барлығындағы мысалға өзіңізді біреу сияқты салыстыру емес, өзіңіздегі кемшілік тұсыңызбен күресу. Мысалға тіпті шаш үлгісін өзгерту деген сияқты салонға барып шашты жасату, әрлеу барлығында көрсетеді. Сізді уже тіпті қыркүйек айында адамдар танымай да қалуы мүмкін. Сондай да бір ерекшелік, сондай да бір жаңағы сіздегі әлсіз тұстарын байқаған адамдар өздерінің саусақтарын шайнап қалады деген сияқты. Тағы да бикештеріміздегі жалпы бұл жердегі қыркүйек айындағы әрекеттерде финанс ақша сұрақтарына келетін болсақ, сіздерде финанс ақша сұрақтар қандай болуы мүмкін қыркүйек айында? Ақша финанс сұрақтары өте жақсы. Сіздерде бұл жерде бір нақты шешімдер, төлемдер, реттеу, зерттеу, тіпті білімге салуыңыз мүмкін. Ақша бір нәрсе үйренуге, курс алуға, білімге, дамытуға өзіңізді ақша салуыңыз мүмкін. Бірақ сол ақша салып жатқан кезіңізде уайымдауыңыз мүмкін. Дұрыс жасап жатырмын ба деген сияқты іштегі бір сұрақтар, іштегі бір күмәндар орын алуы мүмкін сіздерде, бикештерімізде жалпы қыркүйек айында. Сондықтан осы мойымаңыз, уайымдай бермеңіз, барлығы жақсы болады, жақсы нәрселерді ойлаңыз деген сияқты, жақсы нәрселерге мән беріңіз, сонда сізде барлығы оңды болатынын көрсетеді.
сіздердегі ең бастысы қажетті болған ғана шығындар, ақшаның өсуі. Тек қана мысалға бір ақшаның бір әрекеттеріңізде, бір шығындарыңызда кішкене күмәндануыңыз мүмкін. Шынымен осы курсты дұрыс сатып алдым ба деген сияқты ойлар. Бірақ та өте пайдалы нәрсеге ақшаңызды саласыз. Соған да көңіл бөлу керек. Бұлай да өте орынды. Тек қана адамның ішкі қорқынышы ол. Ішкі қорқынышыңызды жеңіз, сенімді болыңыз. Сонда ғана сізде нәтиже болады. Яғни сіз нақты өзіңіздің жүрегіңізді тыңдаңыз. Күмәндар, ол шынымен болды ма, ақшамды қалай болады деген сияқты ойымдардың бәрін алып тастаңыз. Немесе бір жаңағы штрафқа түсіп қалудан сақ болу керек. Сіздерге мысалға көлік жүргізген кезіңізде немесе бір қандай да бір заң әрекеттерін бұзбауға шақырады. Қандай да бір жаңағы нақты бір заңмен жүруіңізді, нақты барлығын әділетті жасауыңызды, сонда шығындар болмайды деген сияқты. Соған да назар аударыңыз. Бұлай да сізде бір барлығы оңды, ең бастысы финанстар төмендеу жоқ, жай ғана тек мұқияттау болуға шақырады. Тағы да бикештерімізде жалпы жұмыс кезеңіне келетін болсақ, жұмыс кезеңде кішкене бір сұрақтар бар сияқты. Өйткені бұл жерде бикештерімізде кішкене қыркүйек айындағы әріптестермен кішкене бір ренжісу немесе бір интригалық әрекеттер, кішкене бір қу сыртынан пышақ ұрды деген сияқты бір өздерінің бір қулықтарын әріптестерге келген кезде кішкене бір ыңғайсыздық туындап қалуы мүмкін. Сондықтан өзіңіз туралы мағлұматтарды немесе әріптестеріңіз туралы керек емес мағлұматтарды таратудың қажеті жоқ. Сізде өзіңіз сақ болыңыз, әрбір қадамдарыңызды, мақсаттарыңызды, болашағыңызды, жалақыңызды немесе бір қандай да бір жұмыс туралы тактикаңызды әріптестеріңізге айта берудің қажеті жоқ. Сіздерде кішкене бір сұрақтарда кішкене қулық жасалу, немесе ренжітіп алу, немесе қызғаныштан кішкене бір өтірік араласқан әрекеттер сіз туралы айтуы мүмкін. Соған да назарыңызды аударыңыз. Бұл жерде бекештерімізге осылай бір әрекеттер бар. Кішкене ренжіту, бастықтар ұжыммен бірге. Немесе бір клиенттердің аз болып жатқанда кішкене уайымдауыңыз мүмкін. Тұрақсыз болып жатқанына клиенттеріңіздің. Соған да мұқият болыңыз. Бұл жерде тағы да бекештеріміздегі жалпы қарым-қатынасқа келетін болса, қарым-қатынас сұрақтар қандай орын алуы мүмкін? Жалпы қыркүйек айында жұбы жоқ жандар табуы мүмкін бе деген сұрақтарда. Қыркүйек айында кез келген адамдар болады, бірақ сіз уже өткен шақтағы адаммен нақты нүктеңізді қоясыз. Және жақсы қарым-қатынастар. Сізде бір мынадай қарым-қатынастар болуы мүмкін, флирт, жеңіл флирттар. Өте күшті таныстықтар, сөйлесулер болады. Бірталай назар аударатын адамдар болады, сізге көңіл бөлетін. Жалпы жалғызбасты жандарға табу мүмкіндігі жоғары. Өйткені сіз өткен шақпен нақты нүкте қойдыңыз. Сіз дайынсыз. Немесе бір екі таңдаудан бірін нақты таңдайсыз. Уже бір шешімге келесіңіз көрсетеді. Екі жағынан бірін, өміріңізде біреуін жойып, уже біреуін тоқтатып, біреуін таңдау. Себебі сені қарым-қатынас құруға әбден үлкен мүмкіндіктер, тіпті бір ол жаңағы белсенді, қарқынды дамуы мүмкін бұл қарым-қатынас. Мысалға, таныстық, отбасы тіпті деген сияқты. Мысалға, бір айдың ішінде уже мысалға отбасы құруға да шешім қабылдауыңыз мүмкін. Жалғызбасты жандар бикештеріміз. Тағы да бұл жерде бикештеріміздегі жалпы қыркүйек айында бұл жерде жалпы қарым-қатынас бар жандар, жұбы бар жандармен қандай болуы мүмкін кезең қыркүйек айында? Өте жақсы, өте күшті, жайлы, романтика, махаббат, тыныштық, татуласу, дос болу, сезімдердің тағы да өршуі, тату тәтті, ұнамды, мәселе жоқ қарым-қатынас кезеңі. Тіпті татуласуыңыз да мүмкін. Жанжал болса, сұрақтар, түсініспеушіліктер болса, мәселе болса, сіздерде барлығы шешілетін айтады бикештерімізде. Яғни қандай да бір, егер бірақ сіздер бір қатты абьюзивті, ондай болу мүмкін емес, біз жай ғана отбасы, балалар үшін барлығы қиын, өте барлығы күйзелген кезеңдер болу мүмкін емес деп есептесеңіз, мүмкін сіздің рассказыңыз емес. Бұл жерде өте жақсы, тату тәтті, бір-бірін түсінетін махаббат, тағы да сезімдердің оянатыны, тағы да байлану, тағы да қызығушылықтың пайда болуы, ұнамды, көңілді өткізу жұбыңызбен бірге. Мүмкін бір курортқа барып демалу, жақсы өткізу, жақсы бір демалыс кезеңдері, бірге бір екі жанның тату тәтті өмірі.
адамдардың көзі қызатындай, айналаның жаңағы назарына бөленетіндей деген сияқты. Өте жақсы қарым-қатынас, өте күшті. Қыркүйек айында өте сәтті. Мәселелердің барлығы шешілу. Жалпы атмосфераға келетін болсақ, сіздерде қандай болуы мүмкін? Бекеттерімізде алғашқы 10 күн қыркүйектің бұл жерде өте жайлы, ыңғайлы, сіздерде комфортта, сенімді боласыз өзіңізге. Бір кішкене жалқаулық танытуыңыз мүмкін. Өйткені барлық нәрсе жақсы болсын, жасаған нәтижемнің жаңағы жемісін алам деген сияқты әрекеттер. Сіз үшін жайлы. Бір нәрсеге сенімді боласыз, ертең күнге сенімді боласыз, немесе бір барлығы жақсы болатынына сенімді боласыз. Жүйкеңізде тыныш болады, жайлы болады сіз үшін. Тіпті бір жайбарақаттық әрекеттер. Кейінгі 10 күнде атмосферада қыркүйекте бір таңдаулар, немесе бір уже қар басып басталады. Тағы да бірнеше жұмыстар, тағы да бірнеше әрекеттерді алып жүруге тура келеді. Екі жұмысты бірдесіне, немесе бір үй, жұмыс, бала, немесе тағы да бір қосымша бір нәрселер, немесе бірдесіне екі міндеттер қар басып келіп қалуы мүмкін. Осыған дайын тұрыңыз. Яғни бірақ пайда алып келеді. Әрбір осы бір әрекетіңіз сіздің пайдаңызға. Хоть қар басып болса да, хоть тыныш емес болса да, кейінгі 10 күнде ол сіздің пайдаңыздың шешілетінін көрсетеді. Таңдаулар болады, маңызды таңдаулар, немесе сіздің шапшаңдығыңызды талап ететін әрекеттер болады. Кейінгі 10 күнде, соңғы 10 күнде, қыркүйек айының бұл жерде бір ситуацияларда өзгерістер, тіпті бір жолға шығу, көшу, кету бір жерге, мүмкін барып келу, саяхатқа шығу, немесе бір тірліктердің жылдан бітуі, өзгерістер, көзқарастың өзгеру, пікірдің өзгеру, өзіңіздің мінездің өзгеруі, ой өрістің өзгеруі барлығын көрсетеді. Яғни бұл жерде өте оңды, сіз үшін атмосфера оңды екенін көрсетіп жатыр. Бір нәрседен тәжірибе жинайсыз, немесе барлығы жайбарақат тыныш бір проблемаңызды оңай шешесіз. Сіз үшін тыныш болады, жаңағы жүйкеңізге тиетін күйзеліс, ыңғайсыздықтар емес, тыныш, жайбарақат, орынды, оңды болатынын көрсетеді. Сіз үшін оңды болатын қыркүйек айы. Барлығы өз ағымымен, жаймендеп, тыныш кезеңде ағып жатқан әрекеттер, жағдайлар. Беретін кеңесі сенімді болыңыз, тәуелсіз шешімдер қабылдаңыз. Бір өзіңіздің шешімдеріңіз өте жақсы орын нәтиже береді. Пайдалы, сапалы болатын қыркүйек айы сіз үшін өте күшті өзгерістермен, ыңғайлықтармен, комфорт өте көп екен етеді. Бірталай адамдармен қарым-қатынас, бірталай адамдардан тәжірибе алу әрекеттер орын алады. Жаңа адамдармен тастықтар көп болатын етеді. Сәттілік тілеймін, сау болыңыз. Назарларыңызға рахмет.